Ендігі кезек мәдениет жаңалықтарында оны әріптесім Назерке Тоғжан таныстырады. Назерке, қайырлы таң. Қайырлы таң, әріптестер. Осында қандай айтулы даталар бар екен? Негізі даталар өте көп, бірақ мен мына бір ақпаратты айтқым келеді. Жалпы күз айын мына өнерпаздар, театр ұжымдары асыға күтеді, білесіздер, өткені жаңа маусым ашылады. Иә, көптеген қазір ұжымдар жаңа маусымдарын аша бастады. Мысалы, күні кеше Астана опера театры Қазақ Гала опера атты маусым ашар концертін қалың жұртшылыққа ұсынды. Ол жайында қазір алда айтып беремін. Аспанымның астында өлең оқып берейін. Жайықтың жайсаң ақыны Асан Темір Қаршығалы елордаға жаңа леп әкелді. Қаламгерлер аллеясында өлең оқып жыр кешін өткізді. Бұрын ара-тұра ғимарат ішінде өтетін жыр кештерінің саябақта өтуі көрерменнің де көңіл хошын туғызған анық. Сөйтіп қоңыр күздің алғашқы аптасында Астананың аспанын жүректен шыққан жырларына бөлеген ақын поэзия сүйер қауымға ұмытылмас кеш сыйлады. Өнер иесінің елге белгілі өлеңдерін оқу үшін өңір-өңірден үзеңгілес достары мен інілері, сондай-ақ аға буын өкілдері жиылды. Асан Темір Қаршығалы бала кезден қолынан қаламы түспеген дарын иесі. Өрімі берік, ұлттық бояуы қанық туындыларын іздеп жүріп оқитындар көп. Ол бүгінге дейін мыңға тарта өлең жазған, 4 кітабы жарық көрген. Атап айтсақ, өзімнің аспанымның астындамын, Тәңірге хат, Шідерлі шер және Шынжыр. Лирикалық патриоттық өлеңдері енген осы соңғы Шынжыр атты кітабының таныстырылымы Тақауда ұлттық музей қабырғасында өтеді. Тірлігінде шабыттан шайқа балам, азамат бол жүрекке айқадаған, оралыңның барында ойнап күлдіп, қызық дәурен кешпесе айтам адам. Кейінгі кезде шыққан Шынжыр деген кітабы, ішінде керемет өлеңдердің бәрі сондай бір атына затсай, сондай өткір, заманауи, қысқада, нұсқа, тәтті, дәмді өлеңдер жазған. Мен ойлайым, біз кітапқана әрқашан ақындарды, жазушыларды біз қолдаймыз. Астана опера қалың жұртшылыққа Қазақ опера гала концертін тарту етті. Осылайша ұжым 12-ші театр маусымын салтанатты түрде ашты. Отандық және әлемдік опера жауһарлары әуелеген кешке Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, белгілі дирижер Алан Бөрібаев жетекшілік етті. Музыка мерекесінде Ахмет Жұбанов, Латиф Хамиди, Евгений Брусоловский, Мухан Төлебаев сынды атақты композиторлардың шығармалары орындалды. Сондай-ақ келушілер биыл 100 жылдығы тойланатын Сыдық Мұхамеджанов, Хазиза Жұбанова, Базарбай Жманиязов, Еркеғали Рахмадиевтің бірегей туындыларына қанықты. Іс-шара барысында талайды күміс көмей үнімен тамсандырған жетекші солистермен қатар театрдың симфониялық оркестрі өнер көрсетті. Захотелось показать богатство. Біз осы кеш арқылы қазақ халқының бай музыкалық мұрасын паш еткіміз келді. Оның қайталанбас нақыштарын көрсетуді мақсат еттік. Опералық мәдениетімізді қалыптастырған ұлы тұлғаларға, оның беделін нығайтқан аға буын өкілдеріне құрметіміз шексіз. Бұл концерт сол дарын иелерінің шығармашылығына тағзым. Ал Алматыда танымал ресейлік суретшілердің көрмесі ашылды. Әбілхан Қастеев атындағы музейде Латиф Қазбековтің қағаз әлемдері және Андрей Бестейдің темір мысқал экспозициялары қойылған. Бас аяғы 100-ден астам суретпен 40 мүсін келушілер назарына ұсынылды. Латиф Қазбеков өз туындыларында қарапайым қағазда шебер қолданса, Андрей Бестей шығармашылығының өзегі түрлі эксперименттерден тұрады. Қос таланттың өнер көрмесі 6 қазанға дейін жалғасады. Мендегі ақпарат легі осындай, сөз сізгін өздеріңізде әртістер. Иә, қадірлі көрермен, еліміздің мәдени жаңалықтарымен ақпарат берген Назерке Тоғжан болатын.